Егіз бүлдіршіндерді нағашы атасы зорлаған. Сотталушы К аталған баптармен кінәлі деп танылып, оған өмір бойы бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Түркістанда 17 жасар қыз қонақ үйден құлады. 6-шы этаждан өзін өзі лақтырып жіберді деген ба, сондай сообщение. 99-шы бөлігі қылмыстық кодексінің адам өлтіру бойынша өзгертілді. Комадағы сарбас. Бала әжетханаға кірді да өз аяғы тайып құлады. Сап-сау тұр баланы, 18 жасар баланы. Ол қазір қайда, ол комада жатыр. Қуанышты мәжелардың бірі енді естілетін әскери солдатты яғни ер баяды. Комадан шықты деп айтты. Жаңа маусым. Бейсенбі күні. КТК-да.